Пияз немесе сарымсақ. Ауырған кезде қайсысы пайдалы? Бүгінгі күні медицина көптеген елдерде жоғары деңгейде. Бірақ дәрі-дәрмектерге мамандандырылған қызметтердің құны мен дәріханалардағы бағалары жағаны ұстатады. Осы себепті көптеген адамдар дәстүрлі медицинадан бас тартады және олардың аяқ астында өсетін халықтық құралдармен емделеді. Бүгін біз ауырған кезде пияз бен сарымсақтың қайсысы пайдалы екені жайлы сөз қозғайтын боламыз. Ең алдымен салыстырмалы талдау. Адамзат үнемі денсаулық эликсирін іздейді, бірақ осы уақытқа дейін барлық ауруларды емдеуге қабілетті 100%-дық дәрі табылған жоқ және жақын арада мұндай құралдың табылуы екіталай. Бұл арада табиғатта нағыз табиғи емшілер бар. Олардың артықшылықтарын бағалау қиын. Дәрумендер мен минералдық құрамына келсек, ең алдымен белгілі бір өнімнің пайдалы қасиеттері туралы айта отырып, біз химиялық құрамына назар саламыз. Бізді олардың құрамындағы дәрумендер мен минералдардың болуы қызықтырады және бұл көрсеткіш бойынша пияз бен сарымсақты салыстыру өте қиын. Өйткені құрамы бай және кейбір қоректік заттары бойынша құрамында ұқсастық бар. Дәрумендерден бастайық. Көптеген адамдар сарымсақ бұл мәселеде сөзсіз көшбасшы деп санаса, пиязда аскорбин қышқылы сияқты маңызды дәруменнің болуы туралы айтады. Тек 100 грамм жасыл пиязда С дәруменінің тәуліктік дозасы бар екенін айтсақ та жеткілікті. Пияздың құрамында белгілі бір Б тобындағы дәрумендер – токоферол, холин және рибофлавин, ниацин, каротин өте көп мөлшерде болады. Енді сарымсаққа келсек. Сарымсақ С витаминінің жақсы көзі және құрамында Б, Д тобының дәрумендері – ниацин мөлшері көп. Бұл сондай-ақ суық тиюді емдеуге және алдын алуға арналған жақсы құрал. Бірақ бұл көкөністің пиязға қарағанда қарсы көрсетілімдері өте көп, сондықтан соңғысы жиі қолданылады. Дегенмен әр адамның таңдауы өз еркінде. Минералды құрамына келсек, мұнда салыстыру өте қиын. Өйткені екі көкөніс құрамында ең танымал макро және микроэлементтердің жеткілікті мөлшері бар. Темір, кальций, калий, магний және басқалары. Сарымсақ немесе пияздан гөрі пайдалы деген сұраққа бір мағыналы жауап беру қиын. Бірақ мамандармен алдын ала кеңескеннен кейін денсаулығыңызға тура келетінін өзіңіз таңдап жейтін боласыз. Ал сіз қайсысын жиі тұтынасыз? Төменде жаза кетіңіз. Денсаулығыңыз мықты болсын.